Жер бетіндегі кейбір жануарлардың жаппай құрып кету жағдайы 6-шы рет тіркелді. Ғалымдар ауқымды зерттеу жұмыстарынан кейін осындай тұжырымдамаға келіп отыр. Олар 27 мың омыртқаларды тексеріп, нәтижесін ақыш ұлттық академиясының журналына жариялады. Ал биологиялық тепе-теңдіктің бұзылуына тікелей адам кінәлі. Сондықтан мамандар адамдарды тылсым табиғатты қорғап, қоршаған ортаны құрметтеуге үндейтін халықаралық ұйым қажеттігін айтып отыр.